Уралда көппалалы отбасының үйі өртеніп, далада қалды. Бір сәтте баспанасынан айрылған мұңлықтарды көршілері паналатып отыр. Өрттің неден шыққан әзірге белгісіз. Үй иесі Қайырболат Нұрмахановтың айтуынша, тілсіз жау таңғы сағат 4-те бас көтерген. Бұл кезде шырт ұйқыда жатқан өздерін көршілері оятып үлгеріпті. Қызыл жалын алдымен гараждағы көлікті шарпыған, іле-шала қонаққа келген туысының да темір тұлпары отқа ораныпты. Баспанасының бір сәтте жалын құшағында қалған білген үй иелері бес баласын көрпеге орап терезеден шығып бас сауғалаған. Балдардың мектепке екінші аяқ киім апарады ғой, енді екі жыл аяқ киімдері, жеңіл аяқ киімнің бәрі өртеніп кетті, кішкентайымның аяқ киімдері өртеніп кетті, қысқа аяқ киімдері. Мына үй деген өші тұруға жарамайды, ремонтқа келмейді, төбесінің бәрі судан кетті, су кетті, үйге кетті төбе, шу шашқанда. Бізге енді бір көмек керек, қалай не істейміз білмеймін, бәрі машинада кредит, үйге мына кредитке салынған. Шатыры жарым жартылай өртенгенмен, бұл үй тұруға жарамсыз, іште қалған дүние мүлікте бүлінген. Қиын жағдайға қалған отбасыға қазір көрші көлем оралдықтар болып, жылу жинап жатыр. Ал мектеп басшылығы балаларын онлайн оқуға ауыстырыпты. Заң бойынша бұл отбасыға бір реттік жәрдемақы берілгенмен, жергілікті билік далада қалдырмаймыз деп сендірді. Осындай жағдай болып жататын болса, негізі заңға сәйкес бізде ешқандай көмек қарастырмаған. Бірақ қыстың ортасы қазір әлі жылыту маусымының аяқталуына 2-3 ай бар. Соның бәрін ескере келе мемлекеттік қызметкерлердің қолдауымен біз қазір осы отбасыға 2-3 айға жаңағы пәтер жалдап беруге дайынбыз. Соны ұйымдастыратын боламыз.